Отбасы мүшелері. Бұл менің отбасым. Бұл менің атам. Ол 68 жаста. Ол Қызылорда қаласында тұрады. Қазір ол зейнеткер. Бұл менің әжем. Ол 65 жаста. Ол да Қызылорда қаласында тұрады. Ол да зейнеткер. Бұл менің әкем. Ол радиода жұмыс істейді. Бұл менің анам. Ол мектепте жұмыс істейді. Менің анам мұғалім. Бұл менің інім. Оның аты Бауыржан. Ол Астана қаласында тұрады. 20 жаста. Менің інім университетте оқиды. Ол болашақ журналист. Ал мынау менмін. Ал енді сіз өз отбасыңыз туралы айтып беріңізші.